Балаңыз жөтелсе, бірден дәріге жүгірмеңіз. Зиянсыз, шипалы дәріні үйреніп алыңыз. Ол үшін бізге керекті заттар: 5-6 дана жаңғақ, 1 стакан су. Жаңғақтың ішіндегі жұқа қабығын аршып, бөліп аламыз. Аршып алған жаңғақтың ішкі қабығын 1 стакан суымызға салып, отқа қойып, қайнай бастаған сәттен бастап 5 минут толық қайнатып алу керек. Қайнаған суын сүзіп алып, жылы күйінде ішеміз. 1 жастан асқан балаларға және де үлкен адамдарға қолдануға болады. Жаңғақтың сапалы балғын болғаны тіптен жақсы. Жылы жаңғақтың суын қасықпен немесе стаканмен балаға ішкізуге болады. Шипасы өте көп, зияны жоқ. Осы рецептіні жасап қолданған соң, әсерін 5 минутта байқайсыз. 1 жастан асқан балаларға және де үлкен адамдарға қолдануға болады. 2 күнде қақырықтан толық